Ася Сон, Ерлан Тикжанов, ардагерлер арасындағы командалық әлем чемпионаты. Е4, Е6, француз қорғанысы, Д4, Д5, ат Д2, Зигберт Тарраш варианты, А6, ат Ж, Ф3 және С5. Бірден негізгі орталыққа шабуыл жасаудың амалы. Алдық, алдық, піл Д3 және С4, бірден мына пілге шабуыл жасау. Піл 2, ат F6, рокировка, піл Д6, С3, ат С6, Б3, мына сарбазға шабуыл жасау амалдары, Б5, А4 және піл Б7. Әрине, осы сарбаздардың арқасында қаралар деген кеңістікті басып алды. Піл А3, рокировка, алдық, алдық және Б4. Мынаның бәрін жабуға тырысты, бірақ не себепті екені түсініксіз. Тура А Е8. Жалғыз, жалғыз осындай тік жолға орналастыру. Тура Е1 және атты негізгі орталыққа қойды. Мына С3-тегі сарбазға шабуыл жасау. Уәзір С2, тура Е7, енді дәл қазір батареяны құрудың амалы. F1, тура Е8 және ат Ж3. Дәл қазір атты F5-ке апарып, мына жерге шабуыл жасау және мына жерге шабуыл жасау. Ж6, піл F1 және F5. Тамаша. Мына жерде кеңістікті басып алды және енді орталықтағы амалдарды жүзеге асырайын деп. Алдық, алдық және уәзір С1 және F4. Мүмкіндік бар болса, қарсыластың аумағына кіргенге не жетсін. Ат 2 және Ж5. Орталық тұрақты, сол себепті оң қанатта немесе сол қанатта емін-еркін шабуыл жасасаңыздар болады. Дәл қазір ақтардың жағдайы қиын, бірақ мына жүрістің орнына өзіңіздің патшаңызды әлсіретпеуге тырысыңыздар. Негізгі орталыққа қою керек еді осылай. Егер де былай алатын болса, сіз аласыз, алады және мына атты негізгі орталыққа қоюға мүмкіндік бар еді. Бірақ Ж3, Ж3, тура F8. Тураны артынан орналастырды, Зигберт Тарраш ережесіне сәйкес. Ж4, енді бұл одан да үлкен қателік, өйткені мына Ж4-тегі сарбазға енді шабуыл жасайды. Піл С8, бірден мынаған шабуыл жасаудың амалы. H3 және H5. Орталық тұрақты, сол себепті оң қанатта немесе сол қанатта шабуыл жасасаңыздар болады. Алдық, уәзір H6. Дәл қазір мына сарбаздың түбіне жету, мыналардың барлығы қаншалықты нашар екенін сіздер деген бәрін көріп тұрсыздар. Қысылып қалды деп жатқан. А8, H5 негізгі орталыққа келді, алдық, алдық және піл H3, бұл енді піл шеге дегенді білдіреді. Үнемі айтатын нәрсе, егер де аттың өзінің жақсы тұрақты орны жоқ болатын болса, ол сарбаздан да осал болады. Алдық, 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 алдық және ат D4, тура H7 және осымен ойын аяқталды. Мына жүрістен қорғануға мүмкіндік жоқ.